Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы. Бүгін біз 2024 жылы жеке кәсіпкерлерге қандай жеңілдіктер жасалады және бизнес бастайым деп жүргендерге қандай мүмкіндіктер бар деген сұраққа жауап береміз. Ол үшін студиямызға және Skype байланысқа қосылатын мамандарымыз бар, ендеше таныс болыңыздар. Студиямызда Бейсен Жолбулгиев, Астана қаласы кәсіпкерлер палатасының директоры, сәлеметсіз бе, уақыт алып келгеніңізге көп рахмет. Және Skype байланыста Арман Ақбердиев, бизнес-тренер. Сондай-ақ сәлден соң байланысқа қосылатын Аяулым Берекенова, министрліктің халықты жұмыспен қамту департаментінің басқарма басшысы. Сондай-ақ бізге кәсіпкер Айжан Сатпаева қосылуы тиіс еді, өкінішке орай ол кісі белгілі себептермен келе алмайтын болды. Десе де, біз осы кәсіпкерлердің қазіргі жаңа жылдан бастап тексеріс басталды ма, жоқ па, қандай қиындықтарға тап болып жатыр деген сұрақты ең алдымен Арман Мырзадан сұрап білсек, одан кейін ары қарай өзіңізге сөз беретін боламыз. Арман Мырза, осы күнге дейін сіз енді бизнес иелерімен, кәсіпкерлермен байланыс өте көп жасайсыз. Жаңа жыл басталғалы кәсіпкерлер қандай да бір қиындықтарға тап болып жатыр ма, жоқ па? Ақпаратыңыз бар ма? Енді қайырлы күн, Айжан, шақырғандарыңызға рахмет, жаңа жылдарыңыз құтты болсын деймін. Біз енді осы 2011-ден бері мен кәсіпкерлермен көп жұмыс жасап келе жатырмын, әртүрлі орталарда. Жаңағы Бейсен Мырза білетіндей кәсіпкерлер палатасымен, ұлттық кәсіпкерлер палатасымен жұмыс жасадық. Әлеуметтік желілерде әртүрлі ақпараттар көп, оның кейбіреулері бұрыс болады, кейбіреулері дұрыс болады. Енді 2024-тен бастап, жыл жаңа басталғаннан бері, қаңтар айы енді басталды, ондай қатты мәселелерді, қатты проблемаларын көрген жоқ. Өзім кәсіпкер ретінде, өзімнің жауапкершілігі шектеулі серіктесім бар, өзімнің кіші кәсіпкер болғаннан, ондайды өзім жеке басым көріп жатырған жоқпын. Қазір соңыра қарата қандай қолдаулар бар, сол туралы айтып кетсек болады. Бейсен Мырза, жалпы жыл басталғалы мораторий, тексеріске мораторий алынды. Содан бері Астана қаласы бойынша кәсіпкерлікке тексеріс жүргізілді ме? Айжан, бұл жерде енді екі мәселе айту керек. Бірінші мәселе жаңа дұрыс айтасыз, мораторий бітті 2024-тен бастап. Соған қатысты мынау 2023 жылдың аяғынан бастап көптеген кәсіпкерлер мынау назарларында жаңағы қалай болады екен, бірінші қаңтардан бастап жаппай тексеріс бола ма, жоқ па деген сұрақтар көп туындайды шынында. Бүгін күнге де көптеген кіші кәсіпкерлер болсын, орта кәсіпкерлер болсын, бәрі осыны уайымдап жүр. Одан бөлек біз енді Атамекен палатасы тарапынан өткен жылдың аяғында да көптеген мынау заңсыз тексерістерді айқындадық. Оларға енді прокуратураның өзінің жаңағы қатысуымен тиісті шаралар да қолданды. Сонымен бөлек бізде енді Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жалпы бас прокуратурамен, одан кейін жоғары соттармен жарты жылда бір рет мынандай үлкен кеңейтілген жиналыс болады. Сол жерде біз ақпаратты беріп отырамыз. Енді бұны болдырмаудың басты мақсаты әрине бұл енді жаппай, жаңа өткенде де қаржы экономика министрліктері, вице-министрлер айтып жатыр, жаппай тексеріс болмайды. Бірақ соған қарамастан біз байқаймыз, қазір жайлап кіріп жатыр тексерістер. Ол жаңа санитарлық нормалар тексереді, одан мынау басқа да өрт сөндіру сияқты әртүрлі мысалы өтініштермен келіп тексеретіндер болады, жаңағы жоспарлы, жоспарсыз тексерістер болады. Енді көбінесе мынау пандемия бізге көп нәрсені үйретті, шын мәнінде мынау онлайн түрде жаңағы кәсіпкерлерге бармастан тексерулер де бар, ондай жаңағы дистанциялық дейміз ғой, онлайн да түрде. Енді одан бөлек қазір мобильді аударымдар, төлемдер қаптап кетті. Оны соның да бір саласы қорқатындары осы, енді ол әрине бұл мониторингқа 25 жылдан бастап күшіне енеді, яғни 25 жылдан бастап тексере бастайды, бірақ соған қарамастан осы жаңа қолма-қол төлемдер бір-бірін жаңа түсініспеушілік жағдайларда туындап жатыр жыл басынан бері. Енді ол бойынша енді қазір көріп отырсыз, соңғы бір аптаның өзінде ондаған мысалы интервьюлар, көптеген статьялар шықты, оған да өзіміз де қатысып түсіндіру жұмыстар жасап жатырмыз. Оған ешқандай уайымдама керек, өйткені төлемдердің өзі бұрынғыдай туыстардың арасында, отбасының арасында аударымдар шектеу жоқ. Қолдау керек болады, немесе қайырымдылықтар болады, ешқандай оларда шектеу жоқ. Ол дәл, яғни оның мақсатты болса, оған қорқыныш жоқ. Ал егер де шын мәнінде кәсіпкерлік мақсатта жұмсап, бірақ жеке екі жаңа тұлға арасында аударым болатын болса, оны айқындалатын болса, онда әрине ол жаңағы бірінші кезектен әрине бұларға айыппұл салынбайды, бірақ оны тиісті мерзім ішінде
жаңа декларацияларын тапсырып, тіркеліп, тиісті салықтар төлеу керек болады. Енді жеке кәсіпкерлерге мына декларация деген сөздің өзі қазір бір тексеріс келеді деген сияқты қорқынышты бір енді биыл түс сияқты болған 24-ші жыл есіңізде болса, барлық кәсіпкерлер үшін декларация тапсыратын жыл биыл. Келесі жылы жаппай ұлттық болады. Сол себептен биыл енді жаңа тамыз 42 айына дейін толыққанды бәрі тапсыру керек, олардың жұбайлары бірге тұратын немесе жаңағы екінші жартысы дейміз ғой, сол бір олар жеке кәсіпкерлер. Енді Қазақстан бойынша 2 миллион 200 кәсіпкер бар. Осылардың барлықтары осы декларацияны жаңағы кіріс декларациямыз ғой, соны толтырған кезде бұған абай болу керек. Өйткені көптеген кәсіпкерлер, әсіресе мына жеке кәсіпкерлер, кішікі да, олардың өзі шынжа айтып жатсыз, олар естімеген де шығар жартысы да. Сол себепті олар тапсыратын алдында бұған немқұрайлы қарауға болмайды. Өйткені бұл ең бастапқы кіріс декларациясы, ол жерде нақты бәрі көрсетілу керек. Әрине, бізде қазір енді мынау интеграция бар жүйелер арасында. Банкте қанша жатыр, шоттарында, депозиттерінде, оның бәрі автоматты түрде тартылады. Ал бірақ қосымша шет елдерде, мысалы болып жатса кейбіреуінікі, одан кейін үйде мынау құнды заттар болады. Оларды бағалап, олардың бәрін декларацияда көрсеткен дұрыс. Өйткені ертең күні сатқаннан кейін қаржы түседі ғой. Ол қайтып шығатын болса, оны дәлелдеу қиын болады. Сол себепті кіріс декларацияға біз енді кеңес ретінде кәсіби мамандармен бірге толыстырған дұрыс шығар. Одан кейін ары қарай жеңілірек болады. Декларацияны тіпті тоқтап тұрған жеке кәсіпкерлердің өзі тапсырады. Әрине, барлық тапсырады. Тіркелген кәсіпкерлердің барлықтары тапсыру керек. Немесе кәсібін тоқтату керек. Егер жұмыс істемей тұрған болса. Иә, оған дейін уақыт бар, қазір жабуға болады. Бірақ енді мынау 1-ші қаңтарға дейін уақыт болды. Мынау 1-ші қаңтардан бастап олар міндетті түрде қазір жабылғанның өзінде де биылға толтыру керек. Мен бір нәрсе қоссам, 2 миллионнан астам кәсіпкер бар дедіңіз жаңа ғана. Арман мырза, сіздің ойыңызша дәл осы кәсіпкерлерге декларация тапсыру, тексеріске мораторийді алып тастау, оның барлығы кері әсер етпей ме? Біздің еліміздегі осы кәсіпкерлердің саны биылғы жылы азайып кетпей ме? Қалай ойлайсыз? Бұл жерде мана мен Бейсен мырзаның сөзін жалғастырып, тексерістер туралы қазіргі кезде салықтық жаңағы отчет дейді ғой, отчетный уақыт басталған жоқ қой. Мысалы арнайы салық режиміндегілер бұл 15 ақпанға дейін тапсыру керек. Ал мына общий сонолер мен сейтіндер бұл наурыз айына дейін 2023-тің отчеттерін тапсыру керек болды. Сол кездерде ол дұрыс тапсыру керек. Мүмкін қазір тексерістердің аздығы да салықтық режим тапсыратын уақыты болған жоқ, адамдардың уақыты бар. Ал декларация енді бұл негізінде осыдан 4-5 жыл бұрын айтылған әңгімелер 2024-ке дейін болмайды. Және де біздерде деген мына салық комитетінде қазіргі кезде ашылған және де мысалы жұмыс жасамай жүрген кәсіпкерлер саны өте көп. Мүмкін менің жеке ойым бұл, мүмкін мысалы салықтың өздері мысалы жұмыс жасамай тұрған жеке кәсіпкерлердің жабуға шақырып жатырған шығар деп ойлаймын. Себебі бұл жерде жаңағы салықтар төлеу керек болады, қазір осы минималдық жалақылардың өзгерілді. Солар барысында мысалы жұмыс жасамай тұрса, мүмкін ол кәсіпкерлерге жапқан дұрыс болады деп ойлаймын. Сол үшін де істеліп жатыруы мүмкін. Енді бұл жерде қарап отырсаңыз бар ғой, бұл әрине бір бағыты мынау салық мәселесі да, тексерістің. Енді бізде тексеріс органдары көп. Қазір балабақшалар болсын, көптеген қазір өткенде жиналыс өткіздік кеңейтілген, барлықтарының сұрақтары өте көп. Өйткені мына жыл басынан бері мына бала басына жаққандағы жаңағы қаржыландыру бар, осылардың бәрі қазір кесіп тастап жатқан да жағдай бар. Өйткені мынау кезінде лицензия алған кезде оларға дұрыс көрсетілмеген нақты балалар саны мысалы. Кейбір жерде көрсетілген, кейбір жерде көрсетілмеген. Бұрын мынау қағаз түрінде болған, кейін электронға көшті. Осы жерлерде де көптеген кемшіліктер табылып жатыр. Енді солар енді қазіргі таңда бүгінгі күнге дейін алып келді, олар субсидияны алды. Ал енді мына қаңтардан бастап қазір кесіп тастап жатыр көбісін. Осындай сияқты енді басқа да тексеріс органдары бізде жеткілікті. Енді біз прокуратурамен бірлесіп бұны болдырмау мақсатында полицияның өзі қазір бізде жаңағы ресторан, кафелерге де барып тексеріп жатыр. Енді әрине ол жерде мерзімдер өтініштермен қарастыру мүмкін, бірақ енді жан жақты қарау керек. Салық жөніне қатысты кеше де айтып жатыр көптеген сұрақтардың бірі. Мысалы жеке тұлға келіп, мысалы әдейі осыны үйде тұратын тұрғындар астындағы дүкенді жаптырудың мақсатында мүмкін жаңағы жазуы мүмкін да, өтініштерін айтып, мынау бізге қолма қол ақша сұрап жатыр деп жаңағы жабаттап сияқты. Бұндай кезде әрине ол салық комитеттері бара салып оны тексеру ол мақсат емес. Ол бірінші қадағалау керек,
қаншалықты жүйелі түрде ма бұл кісінің болып жатқан нәрсе дәлелдеу керек, дәлелдер керек. Екіншіден, өздерінің жаңа күнделікті жүріп жатқан айналым қаражаттарын тексереді. Мысалы, бұрынғы салыстырған кезде азайды ма, көбейді ма деген сияқты. Егер шын мәнінде бір күмән болса, онда барып жаңағы оған хабарландырма беріп, ол өзінің түсіндіру керек. Не себепті бұндай болып жатқан? А егер шын мәнінде анықталса, әрине оны тиісті шаралар қолданады. Жаңағы айыппұл сала ма, әлде бірінші кезекте кешіреді ма, оның әртүрлі жағдайлары бар, ол заңса жүйесінде қолданады. Ол жерде тұтынушылардың да құқықтары бар, кәсіпкерлердің құқықтары бар. Ол жерде енді абай болған дұрыс, әрине жала жаппай, ол жерге кәсіпкерлерді біз шақырып жатырмыз, көлеңкеден шығу керек. Бөлшек сауда мысалы да, үш өңірде ғана бізде Қазақстанда төмендетілді, Астанада 3%, Қызылорда мен Қарағандыда 2%. Енді осы жұма күні өткенде салық департаменті жалпы келісіп отыр бізбен, қазір 2%-ға дейін төмендету бойынша. Бөлшек сауда 15 қаңтар биыл 2 есе артты кәсіпкерлердің түрлері, жаңа ОКТ дейміз ғой. Бұрын 190 болса, өткен жылы бір жыл қолданыста болды ғой. Енді 364 бизнес түрі қатыса алады. Ол жерде жаппай қызмет саласы, сауда саттық барлықтар кіреді. Қызмет саласының ішінде түрлі. Одан бөлек бұл жерде 2 миллиард 200 миллион теңгеге дейін айналымда жүрсе болады. Сол кезде қосымша құн салығына көшпейді олар. Жаңа бастап кезде бізде мынау 30 мың МРП-дан айлық көрсеткіштен 20 мыңға тұрсады ғой шектеу, жаңа қосымша құнға өту мәселесі. Сол себептен бізде мынау кіші кәсіпкерлердің бәрі шулады. Енді мынау альтернатива бұл жерде. Бөлшек саудаға көшіңіз, қазіргі таңда 3%, Қарағанды мен Қызылорда 2%, ал енді бізде 2% болса, әрине, бұл жерде енді мобильді қазір аударымдар қорқып жатыр ғой бәрі. Бұл жерде бұл стимул ретінде болады. Ресми жерде жұмыс істейсіз, 2% төлеңіз, айналымнан ешқандай сұрақ туындамайды. Таксилерде 1%. Патентпен жұмыс істесе 1 миллионға дейін болса, жылына 12 миллион аспаса, онда ол 1%-мен ғана. 1% енді кәсіпкерлік болғандықтан ол, мен ойымша, енді Арман мырза да оны қолдайтын шығар. Бұл бизнес тренерлер оқытқан кезде әр өзінің шығындарын бәрін есептеу керек қой. Соның ішінде салықтарын, ар бер жүрістерін, тасымалын бар, басқасы бар, жаңа жалға алып жатқан болса сол бар, кредит болса сол бар, жұмыс күндіктері бар, олардың салықтары бар қазір төлейтін. Соның бәрін есептеп, қосымша өзінің пайызынша 10-15% төмен қоспайтын шығар енді кәсіпкерлер. Әсіресе мына кіші кәсіпкерлер. Енді дүкендерді біз білеміз, орташа енді бұрынғы базарлармен салыстырған кезде 20-30%-ға қосады, кейбіреулер 50% қосады. Ал орташа алған кезде сол 20%-ның төңірегінде. Оның мен ойлаймын жеткілікті. Жаңағы 2-3% салық бар. Сосын эквайринг мәселесі көтеріліп жатыр банктердің арасында. Бұл эквайрингті қазір 2 есе түсіруге ұлттық банк өткенде айтты, 26 жылға дейін 2 есе түседі банктің аралығындағы эквайринг. Бірақ соған қарамастан біз қазір БЦК банк центр кредит мысалы да 45 миллионға дейін болатын болса, олардың пост терминалмен өтетін сумма айналымы, онда 0.4%-дан 0.9%-ға дейін қазір мысалы. Оның өзі жеңілдік. Мысалы, енді QR кодтар бар, Каспи бар, Халық банк бар, басқа да банктер бар. Осы бізге эквайрингті түсіру бойынша біз Атамекен тарапынан үкіметке, ұлттық банкке ұсыныс бердік. Ұлттық отандық бір төлем жүйесін құру керек. Вот сол кезде бізде жаңа 0%, 0.5%, 0.4% болатын болса, онда әлдеқайда жеңіл болар еді осының бәрі. Ұлттық банк, одан кейін ұлттық төлем жүйесін құру керек. Иә, ұлттық төлем жүйесін құру керек. Ол қай уақытта құрылуы мүмкін? Енді оны әрине бұл үкіметтің шешіміне байланысты болады, қаншалықты тапсырма беріледі дегенде жаңа мерзіміне байланысты. Ал әрине мынау қаржы институттарына немесе жаңа осы жүйеде жүрген кісілердің айтуы бойынша оны жылдам қабылдауға болады. Қысқа мерзімде. Арман мырза, сіздің ойыңызша мұндай енді жүйе кәсіпкерлердің табысын сәл де болса көбейтуге мүмкіндік бере ме? Бұл жерде деген көбінесе кәсіпкерлердің несі түсінбейтін жаңағы көп ақша төлейміз, біздерге келеді. Мысалы, Бейсен мырзамен толықтай келісемін, бұл жерде мысалы таксистер, сантехникер 1% төлегені жеңіл, себебі немесе 3% төлегені жеңіл. Ондай қатты мәселе болмайды деп ойлаймын, себебі барлық ашық түрде болса ешнәрседен қорықпайды. Ешнәрседен қорықпай жұмыс жасағасын, олардың табыстары жоғары болады. Енді шығындарының барлығын әрине есептеу керек. Мысалы үшін қазір эквайрингтің түскені, мен өзім жаңа естіп отырмын, сондай жоба бар екен.
Бұл, мысалы, дүкендерге көп көмек болады. Себебі, банкаралық эквайрингтердің бағасы қазір 0,9 болса, бұл 0,04 деген, мына дүкендерде мысалы үшін деген бір 40-45 миллион теңге айналады айына. Да, енді бұл жерде проценті өте көмек болады деп ойлаймын. Сондай жобалар болса, жалпы алдағы уақытта. Және Арман мырза, бағана сізге сұрақ қойған едім, елімізде 2 миллионнан астам кәсіпкер бар деп айтып өттіңіз ғой, Бесен мырза. Мен осы декларация тапсыру, одан кейін тексеру жұмыстарын қайтадан жандандыру, бұның барлығы осы 2024 жылы шағын және орта бизнестің, кіші бизнестің азайып кетуіне септігін тигізіп жібермей ме, қалай ойлайсыз? Бұл жерде жұмыс жасамай тұрғандар жауапты сасы, жаңа статистика бойынша азғандай болып көріну мүмкін. 2 миллион болмай көрсетілу мүмкін. Бірақ бұлардың 2 миллионның ішінде нағыз есептеу керек қаншасы шынайы жұмыс жасап тұр. Бұлар мысалы жұмыс жасамай тұрған кәсіпкер болса, бұлардың жабылып қалғаны дұрыс деп ойлаймын. Жауап тастағандар себебі деген салықтарды бөлек босына төлемеу үшін деген. Бұл жерде менің ойымша қысқармайды. Керісінше біздегі соңғы мына 2 жыл алатын болсақ, тенденция жоғары қазір күнде. Өйткені мысалы Астананың өзінде 1,5 миллион халық болады. Қазір 1 миллион 350 миллион ба? 1 миллион 350 мың ғой да? Мынау төңірегіндегі халықтың бәрі осы жерде жұмыс істейді келіп. Енді жылдан жылға 80 мың 70 мыңға өткенде әкімде айтты, қала әкімі 70-80 мыңға ұлғайып жатыр. Оның жартысы демография болса, қалғандары басқа өңірлерден келіп жатыр мысалы да. Келгеннен кейін енді барлықтарына ол жұмыс тауып беру оңай емес қой. Сол себептен көбісі мына жеке кәсіпкер ашып өздерінің жаңағы бизнестерін дөңгелетіп дегенде сауда саттықпен айналысады. Бұл декларацияда тұрған бюджет тек қана енді бұрыннан мысалы мемлекеттік қызметтер анау бұрынғы заманнан келе жатыр ғой декларацияларды тапсырып. Тура сонда декларация. Бұл жерде өзгеше ешқандай жоқ. Қорқудың қажеті жоқ. Қорқудың қажеті жоқ әрине. Бұл жерде ең бірінші мәселе қазір бізде көптеген мысалы эксперттердің айтуы бойынша мына мобильді төлемдер көлеңкеге экономикаға жібермей ме деген мәселе бар. Ол да тәуекел мүмкін да, бірақ енді менің ойымша олар егер бұрындарда жеке тұлға ретінде аударып жүрсе, олар көлеңкеде жүрді ғой. Яғни бұл көлеңкеден ары қарай көлеңке кетіп қалмайтын шығар енді. Сол себепті бұл жерде тиісінше қазір мемлекет тарапынан біз айтып жатырмыз, салық жүйесі шын мәнінде бізде күрделі. Оны оңтайландыру керек, оны президент те айтты. Қысқарту керек, оңтайландыру керек. Одан кейін мынау жеке кәсіпкердің орташа алынатын пайызы салық пайызын барлық шығындарды есептегенде 32%-ға жуық мысалы. Оны егер 20%-ға төмендетсе кіші кәсіпкерлердікін, одан кейін бір төлем ретінде жасаса, онда әлдеқайда жеңіл болады да. Бір төлеммен төлеп, ол ар жағында салық департаменттері өздері жаңа сақтандыру бар, өзінің зейнетақысы бар, табысы бар, соның бәрін өздері жіктеп бөлетін болса, бұндай мәселе туындамас еді шын мәнінде. Енді жаңа кодекс келесі жылы іске асады. Енді бізде екі топ құрылған, қазіргіден атамекеннің өзінде ұлттық кәсіпкерлерде осы салық жүйесін бойынша салық кодексіне қатысты. Енді осы ұсыныстар беріп жатырмыз. Егер оны біз жақтан жаңа қабылдаса, онда біраз жаңағы сұрақтарды шешуге болады. Айылым ханым, жалпы осы жеке кәсіпкерлер қазіргі кезде халықтың қанша пайызын жұмыспен қамтып отыр? Сіздер осындай статистика жүргізесіздер ме? Саламатсыз ба? Біз ондай статистика жүргізбейміз, бірақ біз жұмыс берушілер үшін, оның ішінде жеке сектордағы жұмыс берушілер үшін субсидияланатын жұмыс орындарын ұйымдастыруға қаражат бөлеміз. Бұл жерде субсидияланатын жұмыс орындарына, мысалға, өткен жылы біз 65 мыңнан аса кәсіпорынмен жұмыс істегенбіз, оның 48418-і немесе 74% жеке сектордағы жұмыс берушілер болып табылады. Яғни ол жеке сектор деп айтып отырғанымыз дара кәсіпкерлер, немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестер, одан кейін шаруа қожалықтары деген сияқтылар. Жұмыс орнын субсидиялау дегенді ашып айтып өтсеңіз. Мен түсініп тұрмын, бірақ біздің көрермендеріміз білмеуі мүмкін. Жұмыс орындарын субсидиялау дегеніміз, бұлай қарапайым тілмен айтсақ, біз Қазақстандағы жұмыссыз азаматтар бар ғой, соларды жұмыссыздықтан әлеуметтік қорғау мақсатында облыстардағы өңірлердегі мансап орталықтары жұмыс берушілермен келісімшарт жасап, уақытша жұмыс орындарын ұйымдастырады. Бұл жұмыс орындары жұмыс берушілердің штаттық кестесіне кірмейді. Яғни штаттан тыс құрылады, оны құру үшін тұрақты жұмыс орындары пайдаланылмайды. Бұл жұмыс орындарының ең басты ерекшелігі жұмысқа орналасқан жұмыссыздардың жалақысын мемлекеттік бюджет қаражаты есебінен
еңбек мобильділігі орталықтары төлейді. Яғни жұмыс берушілерге тек қана зарплата бойынша ауыртпашылық, салық бойынша ауыртпашылықтар түспейді. Негізгі талап? Негізгі талап, ең бірінші талап, жұмыс беруші бір жылдан аса қызмет ету керек. Одан кейін екінші талап, бізде оның салық немесе жалақы бойынша берешектері болмау керек. Үшінші талап, жәнегі әлеуметтік аударымдарды тұрақты ұдай негізде жүргізу керек. Түсінікті. Яғни бұл жалпы бизнеске жасалып отырған жеңілдік, мемлекеттен жасалып отырған жеңілдік. Ал 2024 жылы кәсіпкерлерге тағы қандай жеңілдіктер жасалады? Негізгі бас тақырыбымызға келсек. Жалпы енді кәсіпкерлерге бүгінгі таңда мемлекеттік қолдаулар өте көп. Экспортқа бөлек қолдаулар бар, ішкі өндіріс саласына жүгінерге бөлек бар. Бұл жерде пайыздық ставканы субсидиялау ең бірінші. Бұл қаржылай көмек. Қаржылай емес деп бөлейік онда. Қаржылай көмекте бізде мынау бұрын осы 24-ке дейін ұлттық жоба болған, қазір енді атауы өзгеріп жатыр. Бұл жерде енді субсидия жаңағы бірінші кезекте кепілсіз кредиттер бар. Айналымға дейін мысалы 5 миллион теңге, ал инвестицияға 20 миллион теңге. Бұл ешқандай кепілсіз. Егер кәсіпкер бір жылда кемінде жұмыс істесе, онда екінші дәрежелі банк арқылы алуға болады бұл кредитті. Одан кейін бұның пайыздық ставкасы да 8% максималды. Соңғы жаңағы кредит алушыға берілетін жаңағы мерзімі бұл жерде 3 жыл инвестицияға, 2 жыл айналымға. Одан кейін бізде Астана қаласында өңірлік қолдау қаржы бар, бағдарламасы Астана бизнес 2 деген. Бұл жерде 100 миллион теңгеге дейін берілетін қаржы сомасы 7% ставкасымен, жаңа пайыздық ставкасы 7%. Ал егер жаңадан бастаған кәсіпкер болса, оларға 50 миллион теңгеге дейін. Бұл жерде бізде қателеспесем 3 банк. Бұл жерде кепілсіз. Бұл кепілмен. Кепілмен. Иә, бірақ 3 банк қатысады бұл жерде. Банк Центр Кредит, одан кейін РБК банкісі бар и Форте банк, қателеспесем. 3 банк әрқайсысында 500 миллион теңге көлемінде лимит қарастырылған. Бұл жергілікті бюджет тарапынан бөлінеді. Қосымша жергілікті бюджеттен мына субсидиядан бөлек жаңа кепілдік бар. Мысалы, кейбір кәсіпкерлерде жаңағы банкке қоятын кепілдер жетіспейді. Сол кезде бұл 50%-ға дейін мемлекеттен кепілдік қарастырылған. Сол мәселені қолдануға болады онда қосымша. Одан бөлек мына жас өткен жылда президент айтқандай, өткен жылдан бастап 1 қаңтардан жас кәсіпкерлерге 5 жылға дейін істеп жатқан кәсіпкерлерге 2,5%-бен 5 жылға дейін жаңа кредит ұсынылып отыр. Бұл менің білуімше 35 жасқа дейінгі жастарға арналған. 21 мен 35 жас аралығында бұл өте керемет, өйткені 5 миллион теңге берілетін сома кез келген мақсатта қолдануға болады кәсіпкерлік саласында. Одан бөлек 20 айға дейін каникул қарастырылған. Яғни 20 ай жаңағы өзінің кредитті басты сомасын төленбейді. Тек қана пайыздық ставкасы 6 айдан бастап, 6 айдан кейін барып күшінеді. Оның өзі 5 миллионға 2,5% дегеніңіз ол 100 мың теңге ме? Мысалы, 100 мың теңге деген инфляция бізде әлдеқайда жоғары. Сол себепті мен ойлаймын, бұл өте ыңғайлы, әсіресе жастарға өзінің бизнесін бастап кетуге өте мүмкіндік бар. Менің білуімше 2023 жылы дәл осы жастарға арналған қаржыландыруға сұраныс көп болды. Және бірден қаржыландыру бітіп қалған. Кешірім сұраймын, бұл жерде керісінше. Қазақстан бойынша 28 миллиард теңге бөлінген. Астана қаласында бізде 2,8 миллиард. Оның өзін игерілген жоқ әлі толығымен. Әлі біз үнемі насихаттап отырамыз, сайттарға жіберіп. Керісінше жастар келмей жатыр. Немесе келген жастардың кепілдіктері жетіспейді мысалы. Ондай да проблема бар әрине. Сол себепті біз бұл бағдарламаға ұсыныс бергенбіз. Яғни жаңағы мемлекеттік кепілдендіруді қолдану бойынша 85%-ға дейін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге. Бірақ оны қабыл алмады. Соған қарамастан енді бұл жерде жылжымалы спецтехника дейміз ғой, арнайы техникалар болса, оны да мысалы бизнес ретінде алатын болса, сол жаңағы техниканы оны да кепілдікке қол қойылады. Болмаса жылжымайтын мүлікті кейбір үшінші адам да қоюға болады. Ол өте керемет бағдарламалардың бірі деп ойлаймын. Арман мырза, байланыста болсаңыз. Олай болса енді қаржыландырудан бөлек тағы қандай жеңілдіктер қарастырылған осы 2024 жылға? Қосымша енді жаңа бұл жерде қолдаулар деп айтпаймын, бұрынғы қолдаулар, бұрыннан келе жатқан қолдаулар бәрі. Бізде биылдан бастап енді мынау арнайы оқу бағдарламалары бар ғой бізде. Жаңағы жұмыспен қамту орталығында да бастау бизнесті енді барлықтар білетін болар. Ол электронды түрде қазір оқытылады толығымен. Бірақ іске асыратын бұл жерде жаңа жұмыспен қамту орталығы арқылы
жұмыспен қамту басқармасы арқылы іске асырылып отыр. Одан бөлек бізде енді биыл пилоттық түрде осы желтоқсан айында банк центр кредитпен бір жоба іске асырамыз. Оқу бойынша биылға қосымша осы банктен қаржы бөлініп, бастаушы, мынау жаңадан бастаған, одан кейін өздерінің бизнесі жүрген кәсіпкерлерге жыл соңына дейін бізде қосымша Астана қаласы бойынша осындай оқу бағдарламасы болады. Одан бөлек біз енді жалпы қарап отсаңыз, әрбір ауданда, әрбір облыста өздерінің бір жаңа айтамыз ғой, белгілі бір секторлар бар дамытылатын. Бір жерде өндіріс, бір жерде ауыл шаруашылығы деген сияқты. Сол әрбір жерде айқындап, бізде қазір енді атамекенде осындай күрделі жұмысты бастаймыз биыл. Трансформация барысында қосымша әрбір өңірдің өзінің ерекшелігін ескере отырып, біз қазір пилоттық 100 кәсіпкерді таңдап алып отырмыз. Солар бойынша 6 ай бойы оларды толығымен көмектесіп, қажетті оқуларын оқытып, қандай жаңа эквайринг бар, мемлекеттік банктермен сөйлесіп, онлайн маркетингтер, жаңа платформалар бар, маркетплейс дейміз. Соларға үйретіп, қалай сатуға болады, осының бәрін жаппай пилоттық түрде кіргіземіз. Жарты жылдың қорытындысы бойынша қаншалықты нәтиже бергенін байқаймыз. Егер шын мәнінде бұл жаңа қарқыны жақсы болатын болса, онда бұны бүкіл Қазақстан бойынша жаңағы бүкіл масштабта іске асыратын боламыз бұны. Ол қалай іріктеледі? Біз оны қазір өзіміздің палата төңірегінде кәсіпкерлермен сөйлесіп іріктесіп жатырмыз. Бірінші ақпаннан бастап іске асады. Бұл жерде енді қазір жаңағы сауда-саттық қызмет көрсету салалары, одан кейін фастфудтар бар. Сол бұл жерде енді кейбірлері егер жаңағы мобильдік аударма қатысты, егер дүкендер үйдің қасындағы жартылай аударма, жартылай былай жүретін болса, бұл қатысқанда бұл жерде шектеу бар, яғни жаңағы іріктеу бар. Бірінші кезекте толығымен жаңағы ресми түрде жұмыс істеуіңіз керек. Тиісті азаматтар жұмыс істейтін болса, олардың бәрін жұмысқа алу керек. Сондай жаңағы салықтық қарыздар болмау керек деген сияқты базалық жаңағы белгілі талаптары бар, яғни талаптарды қойдамыз. Енді көп емес, енді қандай қатты талап емес, бірақ таза жұмыс істейтін кәсіпкерлермен жұмыс деген әлдеқайда, әрине көлеңкелі болса оларға көмектесеміз, қаншалықты оларға пайдалы болатынын оны түсіндіреміз. Мысалы бізді көріп отырған көрермендердің бірі қатысқысы келсе, қайда хабарласу керек, не істеу керек? Астана қаласы Момышұлы 2/1 бізде 4-ші қабатта палатаның жаңағы өзіміздің колл-центрге 14-32 немесе бізге тікелей келсеңіздер, ол жаңағы бізде қазір іріктеп жасап жатырмыз. Енді осы енді жинақтап жатырмыз. Қаңтардың соңына дейін жасақтаймыз жаңа тізімді. Соған дейін егер үлгеріп жатса, біз ашық, біз әрқашанда 100 компанияны, жаңағы 100 кәсіпкердің тізімін жасақтап, солармен бірге пилоттық түрде іске асамыз. Иә, кәсіпкерлерді қолдау бойынша жұмыспен қамту департаменті, яғни министрліктің жасап жатқан дүниелері бар. Аяулым ханым, толығырақ айтып берсеңіз. Мен бағана айтып өтті ғой, Бестен мырза. 2,5%бен 21 және 35 жас аралығында берілетін жастарға берілетін микрокредит бойынша. Бұл микрокредитование негізі 2023 жылғы наурыз айынан басталды. Қазіргі уақытта енді біз қаражатты игеру бізде 2024 жылғы ақпан наурыз айларына жоспарланған. Енді бізде екі облыста бұл қаражатты игерілмеудің қаупі бар. Олар Алматы қаласы және Қостанайда. Бірақ бүгінгі таңда біздің қалған өңірлер бойынша бұл микрокредиттеу қарқыны өте жақсы болды. Жоспарлар, жылдық жоспар толығымен сұранысқа ие болды. Бағана және просто неде Бесе мырза айтып өтті, бұл тиімділігі аз дегенге келтіріп Астана қаласы бойынша. Олай емес. Бүгінгі таңда біз 2023 жылғы марттан 2024 жылғы февральға дейін берілетін кредиттердің уже біз 95%-ын уже бердік. Қазіргі таңда тек қана Алматы қаласы бойынша проблемалық мәселелер бар. Оның енді ең бірінші себебі Алматы қаласында кепілге қойылатын мүліктің сомасы бюджеттік кредиттің сомасынан әлде қайда жоғары болуына байланысты. Яғни Алматы қаласында үйлер 15 миллион тұратын болса, біз микрокредитование тек қана 5 миллионға дейін ғана береміз ғой. Қазіргі уақытта біз осы мәселені толығымен қарап, кредиттің сомасын ұлғайту бойынша жұмыстар жүргізудеміз. Өзіміздің тарапынан 10 миллионға дейін көтеру бойынша. Одан кейін бізде кредиттерден бөлек жаңа бизнес идеяларды іске асырылуға 400 айлық мөлшерінде гранттар беріледі. Оның сомасы уже бүгінгі күнде 1,5 миллион теңгеге дейін
Бұл қаражат тоже жеке кәсіпкерлігін ашқысы келетін адамдар үміткер бола алады. Ол жерде ең басты талап бұл адамдар халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал топтарына жатуы тиіс. Әлеуметтік осал топтар дегеніміз қалай айтады? Мүмкіндігі шектеулі адамдар, көп балалы аналар, одан кейін аз қамтамасыз етілген адамдар. Әлеуметтік осал топтағыларға арналған яғни. Әлеуметтік осал топтарына осы жылы біз 9000-нан аса грант береміз деп жоспарлап отырмыз. Бұл жерде айта кету керек. Әгерім мүмкін енді министрлікте болғаннан кейін көп көрмейтін шығар, өйткені бұл комиссия шешіммен беріледі соңғы, мысалы комитеттен кейін комиссияға. Комиссияда көбінесе біздің палатаның төңірегінде қарастырылды. Біз енді сырттай емес, іштей білеміз бұл мәселені. Астана қаласы бойынша мүмкін қазір игеріліп жатқан шығар енді. Бірақ өткен жылы марттан бастап қанша бізде жаңағы хаттамалар келді сол жұмыспен қамту. Енді ауруды жасырып өледі дейді ғой қазақта. Сол енді ашық айту керек қой жұрт. Енді оларда жаңағы сіз айтқаннан кейін мен сізге жауап беріп жатырмын, өйткені анау автокредит сияқты бір пәсте жоқ болып кеткен жоқ па деген сияқты. Әрине бұл жаңағы қолайлы, жаңағы бүгінгі күнде қол жетімді деген сияқты ғой. Сол себепті Астана қаласы бойынша осындай проблема болды, жаңа жылға дейін болды, өйткені біз барлық жаңағы өзіміздің сот әлеуметтік жүйелерде оны насихаттадық. Оның өзінде енді шынымен жаңа айтып жатыр ғой, мынау проблеманың бірі жаңағы жеке кәсіпкер болсын, өзінің жаңағы 50 миллион Астана қаласында Алматы пәтерлердің бағалары 40 миллион, 30 миллион, сол 5 миллион үшін қойғылар келмейді. Бірақ бұл жерде ережеде ешқандай шектеу жоқ, яғни бір мүлік арқылы 2 немесе 3 жаңағы кредит алуға болады мысалы. Бірақ енді бұны айту керек, беріп жатқан жаңағы агро АКК арқылы олар бұны айтпайды мысалы. Берілер келмейді, өйткені бұл жерде енді ішкі жаңағы рисковиктер дейміз ғой, әрбір банктерде бар сияқты. Оларға әрине ыңғайлы бір залогқа бір кредит. Ертең біреу проблема болып, біреу проблема болмаса ананы қалай бөледі мысалы. Сол себептен бұны енді бастапқы кезде осындай іс шараны қолданғаннан кейін, рас бұндай жаңағы ережеде көрсетілгеннен кейін бұны қолдану керек қой. Ал енді қазір Айгерім ханым айтсыншы мысалы, Астана қаласы бойынша, кешірім сұраймын, айылым, Астана қаласы бойынша қанша мысалы сондай мүліктер бөлініп, мысалы екі адамға, немесе Қазақстан бойынша да, енді мүліктердің жаңағы кейбіреулер бизнестерін қойып атты, олардың жаңағы мүліктік құны әлдеқайда жоғары, 10 есе, 20 есе мүмкін. Ал олардың жаңағы жұбайлары бұлар кейбіреулердің, оны жаңағы отбасылық қазір президент айтты ғой, отбасылық бизнесті дамытуымыз керек. Біз ана шетелдерде қазір 100 жылдық, 200 жылдық бизнестерін көріп таңғаламыз. Осындай, осы мақсатта қазір осындай қолдаулар бар. Ал енді бізге мысал келтірсе, мен қазір таңғалмас, егер сол 1%-ға жетсе, мысалы сондай кредиттер бөлінген, бір мүлікпен 2-3 кредит берді деген жаңа мысалдар. Оны енді ашығын айту керек, ол себепті жаңағы 10 миллионға дейін көтеретін болса, ол өте керемет нәрсе. Ол жақсы. Онда ол шын мәнінде жаңағы көрініп, енді халыққа, енді ол 5 миллионға, енді бұрынғыда 5 миллион мен қазіргі 5 миллион салыстырамайсыз. Әрине, иә. Мен де естіп қуанып отырмын. Расында 5 миллионнан 10 миллионға көтеруде біршама жастардың кәсіп бастауына, әлеуметтік осал топтағыларға да жақсы бір кепілдік, жақсы бір бастама болатын еді. Бізге берген уақыт аяқталды, сондықтан Аяулым ханым, сізге Skype байланысқа уақыт тауып шыққаныңызға және Арман мырзаға алғысымды білдіремін. Және Бесен мырза, сізге де студиямызға келіп, бар ақпаратпен бөліскеніңізге рахмет. Алдағы уақытта да осы біздің көрермендеріміз үшін пайдалы жаңалықтармен бөлісіп тұрыңыздар деп айтқым келеді. Студияға келіп тұрыңыздар. Көп-көп рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.